Жігіттер, осындай бір керемет бір ем бар екен, асқазанды жазатын, таза бақа жууды, тірі бақаны жұтып жатыр. Ё-моё. Су ішеді. Балалар жұтып жатыр екен ғой. Ё-моё, пиздец. Ё-моё, брат, мына ютубқа жібермеші ертең, ютубтан көруге. Жеме, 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 жеме. Жібер, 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 ертең ютубтан көрейік. Бля, былай кетті. Бля, братан. Атың кім еді, братан? Нияз. Ебана. Мынау таза хищник қой, ебана. Осыға біреу. Е, братан, Құрып қалды ғой жейіз. Келесі жылға құрбақа жұтпайтын шығар ғой. Ё-моё, братан, мынау таза хищник екенсің, мынау. Ішпеді ана. Е, братан, мынау ютубқа жіберші ертең, мынау ютубқа жіберші. Пиздец екен мынау.